Армысыз қадырменді көрермен, эфирде Париж 2024 бағдарламасы. Париж Олимпиадасының басталуына 50 күн қалды. Әзірге құрама қоржынында спорттың 19 түрінен 58 лицензия бар. Негізгі меже 90 жолдама болатын. Алайда Франциядағы байрақты бәсеке алдындағы лицензиялық турнирлер аяқталуға жақын. Туризм және спорт министрлігінің өкілдері жоспар орындалмай қалуы әбден мүмкін дейді. Бұл тарихта болмаған олимпиада болғалы тұр. Осы ретте біз Алматы облысынан 4 жылдық додаға кімдер барады, олардың дайындығы қалай, осы және өзге де сұрақтардың жауабын білу үшін студиямызға Алматы облысы дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Ерболат Сарабеков мырзаны шақырдық. Ерболат мырза, қош келдіңіз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін мінекей біз сіздерге қысқаша осы Алматы облысында лицензия алған спортшыларымыз туралы, олимпиадаға қалай дайындық жүріп жатқаны туралы сұхбат беруге келіп отырмыз. Жақсы. Ерболат мырза, енді биыл еліміз үшін жалпы олимпиада жылы ғой. Осы ретте 33-ші жазға олимпиадаға Алматы облысынан кімдер болады, жалпы дайындық жұмыстары қалай жүріп жатыр, осы жерде тоқталып өтейікші. Өзіңіз атап өткендей, биыл олимпиада жылы. Биылғы енді олимпиада жылына бүкіл әлемнің жұртшылығы аса күтіп отыр. Олимпиада жылын бұл жерде енді олимпиада ойындарына облысымыздың спортшылары, ұлттық құрама командаларға қазіргі таңда 3 лицензия беріп отырмыз. Ол дегеніміз 2 лицензия стенд атудан Әсем Орынбай, Ещенко Эдуард және грек-рим күресінен 77 салмақ дәрежесіндегі Демеу Жадраев. Жақсы. Жалпы Алматы облысында 63 спорт түрі бар екен, е? Осыған байланысты неше құрама үздіктері бар? Осыған дейін алғашында неше спортшы олимпиадаға баруға үмітті еді осы жерде? Енді өзіңіз айтып кеткенде, Алматы облысында қазіргі таңда 63 спорт түрі бар. Оның 30-ы олимпиадалық спорт түрлері. Бізде енді негізгі үміткерлеріміз 13 спорт түрінен болған. Оны атап айтып кету керек. Бокстан, велоспорттан, дзюдодан, грек-рим күресі, әйелдер күресі, еркін күрес, стенд ату, байдарка мен каноэдан есу, желкенді қайық спорты, тайквондо, семсерлесу және жағажай волейболы. Ол жерде енді бізде үміткерлер саны, спортшыларымыз алдағы 16 спортшы болған. Қазіргі таңда енді өзіңіз білесіз, 3 лицензия алып отырмыз. Енді алдағы уақытта жағажай волейболы және желкенді қайық спорты и дзюдо күресінен бір спортшымыз әлі белгісіз болып тұр лицензияға. Жақсы. Ерболат мырза, енді жалпы ұлттық құрамадағы спортшыларымыз жайлы айтып өтейікші, олардың саны қанша? Қазіргі таңда Қазақстанның ұлттық құрамасында Алматы облысынан 30-дан астам спортшы өнер көрсетіп жүр. Жағдайлары, дайындықтары өте жақсы. Ол кісілермен жеке бапкерлер жұмыс істеп жатыр, ұлттық құраманың бапкерлері жұмыс істеп жатыр. Одан бөлек ұлттық құрамадағы медициналық орталықта ол спортшылармен жұмыс жасап жатыр. Жақсы, түсінікті. Енді қанша спорт түрі бар, қанша спорттық ойындар бар? Енді бұл Алматы облысына 3 жолдама деген аз емес пе? Қалай ойлайсыз? Біліктілікті қалай арттырамыз? Бұл жерде енді біз негізі Алматы облысы, өздеріңіз білесіздер, кезінде Алматы облысы Талдықорған мен Жетісумен бірге болып тұрған кезде 10 лицензиядан беретін. 10 лицензия, мысалға 8 лицензия деген сияқты. Енді қазір бөлінгеннен кейін кейбір спортшыларымыз Жетісу облысында қалды. Алматы облысы біздің биылғы осы Париж олимпиадасына береміз деген 5 лицензия болған. Енді қазіргі таңда 3 лицензия алып отырмыз. Енді ары қаратада тағы желкенді қайығымыз бар, жағажай волейболымыз бар және жаңа Екатерина Токарева деген спортшымыз бар дзюдо күресінен. Ол кісінің әлі ұпай сандары шыққан жоқ. Ол дзюдо күресінде де жаңа ұпай сандармен есептеледі. Сол ұпай сандарының рейтингі шығуын күтіп отырмыз. Сол кезде біз енді биыл 5 лицензия дегенбіз, Париж олимпиадасы 5 лицензияны орындаймыз деген үміттеміз. Тамаша. Ерболат мырза, енді Париж олимпиадасына баратын спортшылардың дайындық жағы қай жерде дайындалады? Жалпы оларға дайындалуға барлық жабдықтар жеткілікті ма? Осы жөнінде айтып өтіңізші. Енді қазіргі таңда Әсем Орынбай мен Эдуард Ещенко, өздеріңіз білесіздер, қызу дайындық үстінде Италия мемлекетінде оқу жаттығу жиынын өтіп жатыр. Және ол жерде Италия мемлекетінде жақын арада үлкен жарыс болады, гран-при. Сол жарысқа ол кісілер қатысады. Және алдағы уақытта олар сол
ұлттық құрамамен бірге оқу-жаттығу жиындарын өткізеді. Және Демеу Жадраевті қазіргі таңда ұлттық құрама командасының сапында Баку қаласында Әзірбайжан мемлекетінде оқу-жаттығу жиынын өткізуде. Оқу-жаттығу жиындарынан соң Венгрия қаласында халықаралық турнир болады, соған қатысады. Сонымен қатар олимпиада ойындарына дейін 3 оқу-жаттығу жиынын қатысып дайындықтарын жалғастыратын болады. Одан бөлек енді қазіргі таңда құрал жабдықтармен жаңағы спортшыға керек заттармен толық қамтылған олимпиада олимпиадаға қатысатын спортшылар да және өзіміздегі осы Қазақстан біріншілігіне қатысып жатқан, Азия чемпионаттарына қатысып жатқан, әлем чемпионаттарына қатысып жатқан спортшыларға толық жағдай жасалған. Осы жерде енді қосымша ретінде жаңағы Қаскелең қаласының маңында орналасқан олимпиадалық дайындалу орталығы жайлы айтып өтіңіз. Иә, ол биылғы жылы іске қосылды. Олимпиадалық дайындау орталығы қазіргі таңда Қазақстан Республикасының туризм және спорт министрлігіне бағынады, қарамағында. Ол жерде қазіргі таңда біздің ұлттық құрамалар жақсы жаңағы оқу-жаттығу жиындарын өткізіп жатыр. Енді былай айтқанда, ол қазіргі таңда спортшыларға деген үлкен мүмкіндік деп мен есептеймін. Өйткені заманауи ғимараттармен, заманауи құрал-жабдықтармен жабдықталған спорттық орталық. Ерболат Мырза, енді бапкер мәселесіне тоқталайықшы. Жалпы біздің спортшыларымыздың толыққанды дайын күйде баруына жаттықтырушыларымыз қызмет ету керек. Осы жөнінде толыққанды бар ма бізде, жеткілікті ма үшін? Иә, Алматы облысында қазіргі таңда көптеген білікті бапкерлер бар. Оны өздеріңіз білесіздер. Мінекей тоқталып айтып кету керек. Әсем Орынбай мен Эдуард Ещенканың қазіргі таңда енді осы Алматы облысының Алматы облысынан шыққан лицензиялық жарысқа шыққан бапкері Ещенко Константин Александрович деген стенд-атудан Қазақстан Республикасының жоғары санаттағы жаттықтырушысы, одан бөлек стенд-ату спортынан Қазақ СССР спорт шебері. Енді жақсы бапкер болмаса спортшылар шықпайды ғой. Одан бөлек мінекей Қоңыратов Боранбай ағамыз бар. Грек-рим күресінен, мысалы, Демеу Жадраевті қазіргі күнге дейін дайындап жүрген, мысалы, өте білікті маман, өзінің ісінің маманы деп айтуға болады. Жақсы. Ерболат Мырза, енді спортшылардың жарысқа дейінгі денсаулығы қалай қадағаланады? Жалпы олар дәл қазір жаттығу жұмыстарын өткізіп жатыр ғой. Осыған байланысты жарақат алып қалса, ол мемлекет есебінен қарала ма, немесе өз есебінен қарала ма? Жоқ, бұл жерде ұлттық құрамада жүрген спортшылардың барлықтарында республикалық диспансерлік орталық бар. Медициналық диспансер орталығы бар. Сол жердің мамандары қазіргі таңда бүкіл спортшылардың, осы олимпиадаға қатысатын спортшылардың, сөйтіп олимпиадаға қатысатын спортшылардың денсаулығын қарап отыр. Жарақат алып қалған жағдайда олар мемлекет тарапынан емделетін болады. Бізде жаңағы мемлекет тарапынан оларға оздоровительный деген болады. Жаңағы медициналық орталықтардан барып тегін анализдерді тапсыру, жаңағы өздерінің денсаулықтарын қарау мәселелері бәрі қаралған. Қазіргі таңда біздің спортшыларға сол медициналық орталықтың жаңа мамандары толық қарап отыр. Өздеріңіз білесіздер, енді олимпиада жылдан жылға олимпиадада допинг деген мәселелер шығып жатыр. Оның бәрі мысалға жаңағындай дәрілердің, мысалы адамға қолданылатын жаңа витаминдердің түрлері өзгеріп отырады. Олимпиадада мысалға жылда олимпиада комитетінің дәрігерлері, жаңағы медициналық қызметкерлері олар жаңа олимпиадада спортшыға қолданбайтын дәрілердің тізімін шығарып береді. Соған қарап бізде медициналық орталықтарда, жаңағы диспансерлерде, республикалық диспансерлерде спортшыларға салынбайтын витаминдерді алып тастап отырады. Бірақ қазіргі таңда диспансерлер, медициналық диспансер орталықтары спортшыларға былай айтқанда нақты қадағалап отыр. Ондай жағдай болмау үшін. Осы допинг мәселесінен ауытқымай сұрап өтейікші. Жалпы спортшыларымыз жарысқа қатыспас бұрын бірінші тексеріле ме, әлде жарыстан кейін тексеріле ме? Жоқ, негізінде бірінші жарысқа дейін тексеріледі, анализдерін тапсырады. Одан кейін барып, кейбір спорт түрлерінде, мысалы, жарыстан шыққаннан кейін анализ алынады допингке. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, мысалы, грек-рим күресінде, қай спорттың түрінде болсын, мысалы,
спортшы өзінің жаңағы каждый жаңағы несін бітіргеннен кейін, схваткасы дейді ғой, жаңағы күресін бітіргеннен кейін немесе шыққаннан кейін ол кісіден анализ алынатын болады. Сол анализ арқылы алдағы уақытта салыстырмалы түрде, если жаңағы протез бірдеңке болатын болса, соны тексеретін болады. Жақсы. Ерболат мырза, енді биыл 32 спорт түрінен жалпы спортшыларымыз алтынды сарапқа салады. Соның ішінде жастардың көңілінен шығатын және шығармашылықты арттыратын 4 спорт түрі қосылған екен. Атап өтейін: брейкинг, спорттық құзға өрмелеу, скейтбординг және серфинг деген сияқты. Осы аталған спорт түрлері бойынша Алматы облысында спортшыларымыз бар? Спортшыларымыз бар, бірақ олар әлі олимпиада спорт түріне ілінген жоқ. Олимпиадалық лицензияға ілінген жоқ. Бірақ енді қазіргі таңда осы бізде биыл олимпиада спорт түрлеріне алдағы уақытта басым көңіл бөлінетін болады. Оларға біз олимпиадалық спорт түрлерін былай айтқанда қолдау көрсетіп, келесі олимпиадада 28-ші жылы 5 лицензия емес, 10 лицензияға дейін жеткізсек деп отырмыз. Жақсы. Тамаша. Ерболат мырза, сосын мына нәрсенің аражігін ажыратып алуымыз керек. Жалпы спорт түрлері үшін жолдама сарапқа салынады, одан кейін жекелей спортшының өзіне берілетін жолдама бар, иә? Осы қалай анықталады? Жекелей спортшыға ол, мысалы, мен жаңа айтып кеттім, мен мысалы мемлекет бір спортшы мысалы өзінің өнерін көрсетіп лицензия алған жағдайда ол мемлекетке берілетін лицензия болады. Мемлекет ол спортшыны ол жерде алдағы уақытта жаңағы жарақатына байланысты, денсаулығына байланысты ауыстыруы да мүмкін болады. Ал жекелей дегеніміз жаңағы Әсем Орынбай сияқты ұпай сандарымен жекелей өзіне жеңіп алған жағдайда ол спортшы өзінің жеке лицензиясы болып есептеледі. Жақсы. Енді Париж олимпиадасынан жеңімпаз атанған спортшыларға қандай жүлде қоры тағайындалады? Одан бөлек жеңімпаз атанса Алматы облысы не дайындап отыр сіздер? Олимпиада және паралимпиада ойындарының жеңімпаздары 250 мың доллар сыйақы алады. Ал жүлдегері екінші орын алғаны 150 мың доллар, үшінші қола 75 мың доллар сыйақы алады ол жерде. Жақсы. Енді өзіңізге белгілі, облыс екіге бөлінді ғой. Бұл спортқа қаншалықты әсерін тигізді? Енді спортқа, енді бізде Ояқта да жақсы, Жетісу облысында да жақсы спортшылар бар, өнер көрсетіп жүрген әлемдік ареналарда. Алматы облысында да жақсы спортшылар бар, әлемдік аренада өнер көрсетіп жүрген. Ондай қатты, енді көбіне енді бізде қатты біздің кенжіп қалған жеріміз ол инфраструктураға кішкене кенжіп қалдық. Өйткені неге десеңіздер, жақсы инфраструктураның бәрі Талдықорғанда, Жетісу өңірінде қалып кетті. Енді қазіргі таңда Алматы облысында өздеріңіз білесіздер, 9 дене шынықтыру сауықтыру кешені бар. Одан бөлек тағы да спорт кешендері бар. Салынып жатқан спорт кешені бар. Өздеріңіз көріп отырсыздар, биылғы жылы 2023 жылы 4 спорт кешені қолданысқа берілді. Мысалы, оның өзі қазіргі таңда, мысалы, енді біріншіден осы Алматы облысының спортшыларына дайындалатын жер дайындау мәселесі, сол бірінші қазіргі инфраструктураны дамыту мәселесі бірінші орында тұр. Сондықтан қазіргі таңда енді дене шынықтыру осы Қонаев қаласында үлкен дене шынықтыру сауықтыру салу мәселесі қаралып жатыр. Оның жаңа айтады ғой, құжаттары, пайызысы бар. Сол құжаттары қазір дайындалу үстінде. Енді алдағы уақытта осы Қонаев қаласында да Талдықорғандағы сияқты жастар спорт кешені сияқты үлкен кешенін салу. Ол жоспарда бар. Жақсы. Ерболат мырза, енді көптеген чемпиондарымыз жалпы ауылдан шығады деп жатамыз ғой. Осыған байланысты ауыл жастарына қаншалықты көңіл бөлініп жатыр? Енді ауыл жастарына қазір енді былай айтқанда спортпен айналысуға бүкіл жағдайлар бар деп ойлаймын. Өйткені неге десеңіздер, ауылына көп салынып жатқан жаңағы инфрақұрылымдардың бәрін өздеріңіз көрдіңіздер, ауылдық жерлерге салынып жатыр. Былтырғы жылы мысалы анау Райымбек ауданы, Қызыл Шекара, Сүмбе ауылдарына, бері жағында Ұйғыр ауданында Кіші Дихан ауылына салынды мысалға. Биылғы жылғы ашылған мысалы Жамбыл ауданы Қаракестек ауылындағы да спорт кешені мысалы ауылдық жерге салынып отыр. Енді
өзімізде мысалға жаңағы спорттың ойын түрлері бойынша да ауылдық жерлерде мысалға жарыстар өткізу, чемпионаттар өткізу мәселесі. Оны да біз қарастырып, қазір бағдарлама жасап қойдық ойқыда. Қазіргі таңда Алатау лигасы жарыс өтіп жатыр футболдан, волейболдан, баскетболдан. Одан бөлек қазір Алатау жастары, футболдан Алатау жастары лигасы кіргізіп жатырмыз. Енді бұның бәрі, мен ойлаймын, осы ауылдық жердегі жастарға берілген мүмкіндік. Және енді алдағы уақытта осы сол ауылдағы спортшылардан іріктеп алынып, біздің Алматы облысының құрамасына кіретін спортшылар шығады деген сенімдеміз. Жақсы, Ерболат мырза, мына мәселе ғой, енді футболды қозғап жатырмыз ғой. Футболда жалпы легионер тарту деген мәселе бар, иә. Осыған байланысты олимпиада ойындарына, жалпы тарихқа көз жүгіртетін болсақ, олимпиада ойындарында Майя Манеза деген сияқты шетелдік азаматтар өнер көрсетіп, алтын жүлде алып келді ғой. Осыған байланысты Алматы облысының олимпиадалық спорт түріне шетелден спортшылар тарту мәселесі қалай болып жатыр? Енді шетелден спортшы бізде қазір Алматы облысында жоқ. Оны нақты айту керек. Біз ешкімді шет жақтан әкелген жоқпыз. Біз өзіміздің спортшыларды шығарсақ па деп отырмыз. Осы Алматы облысынан туып өскен, Алматы облысында немесе тұратын тұрақты азаматтарды алдағы уақытта осы спортпен айналысып жүрген, үлкен спортпен айналысып жүрген азаматтарға үлкен жетістіктерге жетсе екен деп соларға көп зейін қойып отырмыз. Жақсы. Ерболат мырза, алтындай уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Биыл көзделген мақсат орындалсын. Келесі 4 жылдықта жолдамалар саны еселеніп, жастарымыз алтыннан алқа тақсын деп айтамыз. Қадірменді көрермен, Париж ойындары мыңдаған талапты спортшылардың өз мәнсабындағы ең алғашқы олимпиадасы болмақ. 4 жылдық додаға қатысқалы отқан спортшылардың барлығына сәттілік тілейміз. Жеңісті күндерде жолыққанша аман сау болыңыздар.